Шымкентте бауыр мен бүйрек ауыстыруға мұқтаж жандар мұңын айтып шағымданды. Онсызда ота жасауды жылдар бойы күттіктеген науқастар кеше ғана сол мүмкіндіктен айрылғандарын айтты. Сөздерінше қаладағы шалғыз трансплантолог жұмыстан қуылып, жүздеген адам шарасыз күйде қалған. Тақырыпты өңірдегі тілші баяндайды. Шымкентте бауыр мен бүйректі ауыстыруға мұқтаж науқастар қаланың денсаулық сақтау басқармасында шу шығарды. Сөздерінше жылдар бойы кезекте тұрып отаға бір қадам қалғанда аймақтағы жалғыз трансплантолог дәрігер жұмыстан қуылған. Шарасыз күйде қалдық деген науқастар маманды қайтарсын деп талап қойды. Он күн бір операция жасап шықтық көк талағына. Енді екінші операция біз анализ уже бәрін дайындап қойған кезде уже абылай тоңбай жұмыстан шығады деп тұрды. Бізге қаралатын дәрігер уже жоқ. Енді бар жоғы екі ағай өмір қалған Алматы Астанаға вообще жолға жарамайды. Осы Шымкентке өзіміз әрең келіп отырық, Түркістаннан келіп отырық. И бізге қазір қарайтын врач ешкім жоқ. Қазір біз жатырық ол жерде. Ешқандай ешкім қарап отырған жоқ. Бізге операцияны кім жасайды қазір? Уже екінші врач қашан орнына келеді ол? Ал қаланың бас дәрігері Абылай Домбай басқаратын нөмірі бірінші қалалық ауруханадан бір шама былық анықталғанын айтады. Жиі түскен шағымнан кейін тексеру жүргізіліп, нәтижесінде дәрілердің шамадан көп алынғаны және емдеуден бас тарту фактілерінің тіркелгені анықталған. Биылғы жылдың өзінде мысалға мынау 25 шағым түскен 6 айға. 25 шағымның ішінде 9-ы, мынаны қараңыздар, мен сіздерге оқып беремін. Сапалы емдеу диагностикалық зерттеулердің толық жүргізілмеуі деп тұр. Мін. Екіншісі, науқастарға көрсетілген көмек барысында ұйымдастырудың кемшілігі. Осындай мәселелер болып отыр. Мін, осындай ең бірінші орында, мін, мына қараңыздар, бірінші аурухананың осы бұл жүйелі түрде жылдан жылға, енді былтырдан бері былай кетіп бара жатыр. Шыққан шуға байланысты басынан дауарылмай келе жатқан трансплантолог Абылай Домбайда пікір білдірді. Сөзінше қалада 2000-нан аса адам бауыр мен бүйрекке мұқтаж. Осы уақытқа дейін 200-дей науқастың ағзасын ауыстырдық деген ол бір жылдан бері қудалауға ұшырағанын айтады. Жұмысы істеткізбейді. Азынан кешке дейін проверка, азынан кешке дейін қудалау. Мен текетірес емес, бұл мен қадырлық бизнес деп ойлаймын. Ашығынан айтам. Қадырлық бизнес себебі бұл орындарға адамдарға уже неғып тағайындап қойған. Абылай Домбай қаладағы нөмірі бірінші ауруханаға 2019 жылы бас дәрігер болып келген. Кешелі бері жұмыссыздар қатарына қосылған ол аталмыш мекемеде одан әрі отай жасай алмайтынын айтады. Енді дәрігер сотқа жүгінбек ниетте, ал кезекте тұрған науқастарға жаңа трансплантолог маманды күтуден басқа амал жоқ. Назерке Күбасова, Елдар Жұнысқанов, Алматы телеарнасы.